Көтергіш күші деген тіркес кез келген адамға түсінікті, бірақ ол күштің қайдан шығып, қалай пайда болатынын барлығы біле бермейді. Оны түсіндірудің жолы да өте оңай. Кез келген ұшақтың негізгі бөлшегі ретінде әрине оның қанаты болып саналады. Қанаттың асты жалпақ, ал үсті жағы дөңестеу болып келеді. Қанаттың астынан өткен ауа былайша айтқан кезде пішіні менен көлемін мүлде өзгертпейді десек те болады. Мысалы сөйлетін салып көрелік. Ал қанаттың үстінен өткен ауа тарыла түседі. Оны да салып көрейік. Мінекі осылайша мектепте физикадан өткен Бернулли заңын еске түсіруге болады. Бернулли заңы бойынша ауа ағымының жылдамдығы артқан сайын оның қысымы азая түседі. Яғни қанаттың үстіңгі жағындағы қысым қанат астындағы қысымға қарағанда анағұрлым аз. Мінекі осылайша біздің қанатымыз көкке көтеріледі, өстіп көтергіш күші пайда болады. Жылдамдық артқан сайын көтергіш күші күшейеді. Мінекі осылайша біздің ұшағымыз көкте, ауада самғап ұша алады. Тек ұшақтың бұрандасының айналу белдігі көлбе орналасады. Соның арқасында көтергіш күші көлденең қалыпта болып туындайды. Негізгі тарту күшінің ролін атқаратын қозғалтқыш десек те болады. Ал бұранда денені алға және жоғары бағытта тартатыны сөзсіз. Нәтижесінде тік ұшақтың ұшқанын көре аламыз.